Баланы дамытуға арналған 4 ойыншықпен бөлісетін боламыз. Ең бірінші ойыншығымыз бұл балық аулау ойыншығы. Ең бірінші бұл жерде ұсақ моторика өте жақсы жұмыс жасайды. Ғалымдардың айтуынша, өсіп келе жатқан баланың миының дамуы саусақтарымен тікелей байланысты. Қолы епті қимылдаған баланың миы да өте жақсы жұмыс жасайды. Сондықтан осы ойыншықты кеңес береміз. Бұл жерде әрбір балықта осындай магниттері бар және сөздік қоры да кеңейеді. Кит, дельфин деген сияқты барлығын айтып отырасыз және әрқайсының өзінің орындарына қою керек болады. Баланың зейіні тұрақталады бұл жерде. Келесі ойыншығымыз бұл көпфункционалды тақта. Баланың бұл жерде ең бастысы сөздік қоры өте жақсы кеңейеді. Бала бұл жерден мамандықтарды, отбасы мүшелерін, жемістермен, көліктермен, жануарлармен, сандармен танысады. Яғни сөздік қоры өте жақсы кеңейеді. Есте сақтау қабілеті өте жақсы дамиды. Сіз мысалы сәбіз десеңіз, бала соны тауып орнына қою қажет болады. Және ұсақ моторикасы өте жақсы жұмыс жасайды. Үшінші ойыншығымыз мини динозаврики. Бұл жерде бала түстерді ажыратып үйренеді өте жақсы. Және де бұл жерде бала пинцетпен жұмыс жасайды. Пинцетті көп балалар негізінде осы жақсылап қыса алмайды. Бұлшық еттері, саусақ бұлшық еттері өте әлсіз болады. Бұл өте керемет баланың миына өте керемет жаттығу болмақ. Сондықтан бұл ойыншықты да алуға кеңес береміз. Төртінші ойыншығымыз бұл логопедтердің өзі ұсынатын логопедиялық үргі. Бұл жерде баланың тыныс алу жолдарына керемет жаттығу болмақ. Яғни тыныс алу жолдары өте жақсы жұмыс жасаса, бала әріптерді, сөздерді де анық айтуына көмектеседі екен. Осы ойыншықты да алуға кеңес береміз. Балаңыздың әрбір жетістігіне қуанып, қол шапалақтап, қолпаштап, жарайсың деп, өзіңіздің қуанған эмоцияңызды көрсетіп отырыңыз. Бала сол кезде өте жақсы игеріп кетеді. Әрбір бала ақылды болып өссін.